Бағдарламамыздың бүгінгі санында ас үйге арналған жабдықтарды өте көрсетеміз. Ал жапқыш, майлы, қолғап сынды жиі қолданатын бұйымдарды бізбен бірге үйреніңіз. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз ас үйге арналған жабдықтар дегеніз. Ал жапқыш, орамал, ыстық заттарды ұстауға арналған қолғап және майлықтарды тігіп үйренеміз. Бізге ол үшін 1 метр ал жапқышқа 1 метр мата алдық. Екі түрінен кішкене сәндейік деп, және орамалға әрбір қалған маталарды пайдалануға болады, және мынандай кішкене қалың қолымызға күйіп кетпес үшін синтепонмен қапталған бір матаны алдық. Қазір біз ал жапқышты жасап бастаймыз. Ол үшін бізге матаның кеңдігі керек. Неке жартысынан 1 метр матаны тура ортасынан бөліп алсақ болады. Матамызды екке қабаттаймыз. Астыңғы бөлігінен 40 сантиметр қалдырып, ұзын көлденеңнен сызып алайық. Сызамыз және алдыңғы бөлігінен 13 сантиметр. Екке қапталған кезде 13 сантиметр аламыз. Және жоғарғарда 20 сантиметр аламыз. 20 сантиметр алып, аны кесіп тастайық артығын. Аттығын кесіп тастаймыз. Шалғышымызды кішкене әдемілеу үшін мына жағын көлденең деп домалақ тәріздес қып кесіп алайық. Мінекей біздің ал жапқышымыз мынандай болды. Енді алдыңғы жағына қалта жасайық. Қалтаны басқа түстен алсақ болады, әдемілеп әрлеу үшін. Мінекей мысалы бізде тағы мынандай матаның түрі бар. Осыдан ал жапқышымызға бір екі қалта жасайық әдемілеп. Мінекей мынау алдындағы қалтамыз болады. Енді осы матадан бірнеше бөлік кесіп алайық. Жан жағын әрлеу үшін. Мінекей кеңдігі 6-7 сантиметр, ұзындығы 40-45 сантиметр, 4 бөліп алдық бұл. Белдігіне және мойнындағы бауы. Және тағы да осы қоңыр түсті матадан бірнеше сантиметр алып, жан жағына әшекелеу үшін 1-4 сантиметр қалтырып, матадан кесіп аламыз түзу-түзу. Полоскалар. Қалған матадан екке қабаттап отырып, кішкене орамал кесіп алайық шетінен. Мынау біздің орамалымыз. Міне, шетінен қиып алған кішкентай маталарды майлыққа пайдалануға болады. Оларды да шетінен өңдеп тігеміз. Енді бізде мынандай қалған 4-5 маталар бар екен, екі түрлі. Осыдан қолғап тігейік. Қолғап тігу үшін кеңдігін не қолымыздың көлемімен алсақ та болады. Артығырақ аламыз, өйткені қалың матамен қаптаймыз. Сол үшін артығырақ алып, ұзындау қылып, қолымыздың шамамен өлшемін алып алсақ болады өзімізге. Үшін. Мінекей өлшеп алдық, кеңдігін өлшеп алдық. Енді астын ыстық өткізбес үшін қалыңдау матаны саламыз. Әр түрлі мата пайдалансаңыздар болады. Біз қазір синтепон алып отырып, өлшеп алғанымыз бойынша. Қолымыздың формасын алдық. Енді мына жерде басқа саусағын кішкене кесіп тастаймыз. Біздің қолғабымыз дайын болды. Барлық бөлшектерін кесіп алдық. Енді тігімізді бастай берсек болады. Ал жапқышымыздың ең алдымен қалтасын дайындап алайық. Жоғар жағынан, жоғарғы бөлігінен 2-3 сантиметр қалтырып, қайтарып тігеміз. Қайтарып, ішкі тігісімен айландырып тігіп шығамыз.
жоғарғы бөлігін қайтарып тігіп алдық. Тігеміз де тура ортасын белгілейміз. Ортасын белгілеп аламыз. Мінекей. Дәл сол орынға қалтамызды келтіреміз. Біздің фартугымыз шақпақ болған соң, бізге ортасын және түзулігін анықтау оңай. Мінекей, қалтамызды белгілеп қойдық. Енді айландырып тігіп шығамыз. Қалтамыздың шеткі тігісін 1 сантиметрге ішке қайырып отырып, айландырып, тұтасымен тігіп шығамыз. Мінекей, қалтамызды тігіп алдық. Енді қалтаның ортасынан тағы да бір тігіс жүргізсек болады. Ортасынан, шетінен қалтамыз екі жағына екі түрлі заттар салу үшін. Қалтамыз дайын. Енді алдында кесіп алған 4 бауларын тігіп шығамыз. Бауларын тігу үшін алдымен бауының өзін дайындап алайық. Мінекей, бетіп көтеріп отырып, 1-1 сантиметрге ішке қайырып, айландырып тігіп шығамыз. Жабық тігіспен. Бауларымызды дайындап қойдық. Әсемдеу үшін дайындалған полоскамызды тігіп алдық, шетін көмкеріп. Енді алжапқышымыздың астыңғы төменгі жағын кішкене домалақтап кесіп жерек, кішкене әдемілеу болсын. Мінекей, шеткі жағынан алып кішкене. Енді алдындағы дайындап қойған полоскаларымызды тігіп шығамыз, айландырып. Кішкене-кішкене складкалар жасап тігеміз. Мінекей, астыңғы бөлігін тігіп шықтық. Енді жанындағы қапталын қайтарып тігіп шықсақ болады. Тек қана бір қайтарып, 1 сантиметрге, 0,5 сантиметрге айналдырып қайтарып тігіп шығамыз. Міне, бір жақ шетіне келген кезде бағана белдігімізді қосып жереміз, қосып тігіп жереміз. Белдігі бауымен, белдігі астыңғы жағы дайын болды. Енді тек қана бізге жоғарғы бетін жөндеу керек. Бұны белдікті салып отырып, қайтарып тігіп жерсек болады. Мына жерде үстіңгі жағында мойнына байланатын бау бар. Соны ішіне салып отырып, айландырып тігіп шығамыз. Мінекей, алжапқышымыз дайын. Енді осыған әдемілеп орамал тігіп алайық. Орамалға алдын ала кесіп қойдық. Не? 4 бұрышты матамыз бар. Осы 4 бұрыш күйінде қалтырсаңыздар да болады. Егер жеңілдеткіңіз келсе, ортасынан тағы да бір рет бөліп жеріңіз. Сонда 3 бұрыштан 2 орамал шығады. Бұл орамалымызды жан-жағын айландырып тігіп шығайық. Мінекей, орамалымыз дайын. Мінекей, енді қолғабымызды тігіп бастаймыз. Мынандай қалың синтепонынан және беткі қабатынан тұрады. Ең бірінші біз синтепонды беткі қабатына сырып тігіп алайық. 1-2-3 полоска жүргізіп алайық. Мінекей, қолбағымызды беткі жағын бір-біріне қаратып отырып, қоямыз да айландырып, тегістеп тігіп шығамыз тағы да бір тігіспен. Енді аударып аламыз. Мінекей, қолбағымызды тігіп алдық. Енді шетіндегі тігісін жабу үшін бейканы пайдаланайық және осы жерден кішкентай ілгіш жасап қоямыз, іліп қою үшін.
Мінекі біздің алжап қышымыз дайын. Мінекі. Но белдігі артқа байланады. Майлық. Қалтамызда жүре берсін. Орамалы. Мінекі асханаға арналған киімдеріміз дайын. Алжапқышымыз, орамалымыз, барлық жабдықтарымыз дайын болды. Бұны әрбір асханадағы әрбір қыз келіншек 10-15-20 минутта тігіп ала алады. Уақыт дегеніміз біздің өміріміз. Уақытты босқа өткізу, мезгілі өлшеулі, құны өлшеусіз өз өмірімізді рәсуа қылу деген сөз. Бізге бірақ рет берілген мүмкіндік және мәңгілік ғұмырдың кілті осы өмірде. Осыны зая қылмау үшін бірінші уақыттың қадірін білу керек және сол аралықты қалай пайдалануды жақсы меңгеру қажет. Біз мына имандылық жолында болғасын таң намазы бар. Таң намазына тұрамыз. Одан кейінгі тіршіліктерді сосын дұғамызды оқимыз, Құранымызды оқып тіршіліктерімізді жасай береміз ғой. Бірақ уақыт деген тез өтеді. Сол көбіне жастарды көремін, осы уақытын жаңа WhatsApp дейді, телефон дейді, компьютер дейді. Соған уақыттарын жіберіп алғанын білмейді. Сосын уақыт бітіп, таң атса кеш батады. Енді мен ойлаймын, қазіргі жастарға осымен өсіп келе жатқан өзіміз немере ұрпақтарымызға соны көбірек айтсақ деп ойлаймын. Хазіреті Али Радиаллах өзінің бір сөзінде «Уақыт қылыш, егер сен оны шаппайтын болсаң, ол сені шабады» деген екен. Қазіргі заманда уақытымызды ұрлайтын нәрселер өте көп. Жастардың уақыты тиімсіз іске жұмсайтынына қынжыламын дейді жаңа Гүл апа. Мұсылманда осы уақыт болмайды. Мұсылманның бес уақыт намазы бар, оқитын арасында Құраны бар, үйдегі тіршілігін де барлығын үлгереді. Мен өзімнің отбасымнан айтуыма болады оны. Біздің отбасымызда бос уақыт жоқ дейді апа, өйткені уақыттың барлығын қайырлы іспен толтырған, балаларына да сондай өнеге беріп отырғанына куә болдық. Өзімнің келіндерімді имандылық жолында, екі келінімді, сол балалар ешқандай көмекшісіз, қайын сіңілдері де жоқ, қайындары да жоқ, қандай да кісі келсе де өзім разы болып отырам. Қашан істеп қойғансың деймін, барлығын үлгеріп, бауырсағын пісіріп, жаңағы етім пісіріп, қазақи дастарханын жасап, арасында Құранын оқып атады, ұжы дауысы шығып атады, Құранын оқып атады, шаруасында істейді, намында пісіреді, баласында тәрбиелейді, жолдасы есіктен кіріп бөгенде күліп, қарсы алып, жұмысқа барарда күліп шығарып салады, менің көріп, өзім отбасымдан көріп отырғаным сол. Құрметті көрермен, бағдарламамыз осымен тәмам, сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.